Осы ерекшелікті Қазақстанда алдағы уақытта да ұзақ мерзімде сақталып керектігін айтады. Бұл арада енді кейбір зерттеушілердің немесе мамандардың қаншалықты астық шаруашылығына қазақ жерінің тартылу мүмкіншілігін қарай отырып, бірақ дегенмен басым жағдайда бұл жерде негізінен мал шаруашылығына келетіндігін мойындайды. Одан әрі ол осы мәселе төңірегінде тек микроаудандық талдау алқаптардың егіншілікке жарамсыздығын көрсете алатын кішігірім территорияда табиғат жағдайын барынша тиянақты зерттеу экстенсивті мал шаруашылығын сақтау керектігін және оны өзгерту мүмкін емес деген дәлелдей алады деп түйіндейді. Яғни дегенмен осы мәселеге нақты көз жеткізу үшін белгілі бір дәрежеде территориалды жан жақты зерттеп оны қаншалықты астық шаруашылығына келетіндігін нақтылап біліп алу керек деген түйіндейді. Келесі бір ғалым Абрамович өзінің проблема развития зернового хозяйства атты мақаласында Агановскийдің одақта астық проблемасын шешу бағытында тез арада Қазақстандағы егін салуға жарамды бос жерлерді пайдалану, оған келімсектер жайғастыру керек, осы әрекет арқасында республиканың астық өнімі 5 жыл ішінде 3.4 есе өседі деген пікіріне қарсылық білдіреді. Автор бос жерлердің сондай мөлшерді, яғни 30-40 миллион гектар деп көрсетіледі. Барлығына шүбә келтіре отырып, егер астық шаруашылығына, ол астық шаруашылығы дегеніміз біздер белгілі жағдайда қоныстандыру шарасы деп ұғуымыз керек. Неге? Өйткені егін салатын астықпен айналысатын көбінесе отырықшы аудандардың адамдары, ал отырықшы аудандар көбінесе сырттан, мысалы Ресейден, Украина, Белоруссиядан келу керек, қоныс аудару керек. Қажетті жер қорын іздестіруге тура келсе, онда барлық керекті жағдайларды жасау арқылы қазақтарды отырықшыландыру қажеттігі, бірақ бұл жұмыс жай түскенде күрт жедел жүрмеуі тиіс екендігін айтады. Бұл да жоғарыда Шлепцев айтып кеткен пікірге келеді. Яғни кез келген уақытта Қазақстанда шаруашылықтың түрін өзгерту еш уақытта күрт жедел жүрмеуі керек. Ол біртіндеп белгілі бір қалыппен жүруге тиіс, біртіндеп ауысу керек келесі шаруашылық түріне деген пікір айтады. Енді мамандар өз пікірлерін білдірді. Сонымен қатар Қазақстандағы жер ресурстарын пайдалану бағытында, Қазақстандағы шаруашылықты қай бағытта даму бағытындағы мәселелерді билік орындарының өкілдері, партия қызметкерлері де өз пікірлерін білдіріп, мысалға көп көлемде мақалалар жазды. Қазақ жеріне қоныстандыру шаралары жөнінде Лапсис өзінің октябрь землеустройство и переселение, текущие вопросы переселенского дела атты мақалаларында көрсетеді. Онда елдің қорғаныс қабілетін нығайтуда, экономикалық қарымын күшейтуде ерекше рөл атқаратын, яғни қоныстандыру саясатының. Сондай ақ революцияға дейінгі қоныстандыру ісі мен қазіргі қоныстандырудың айырмашылығы жер мен көктей екендігіне көңіл аударып, бұрынғы қоныс аударудың империалистік отаршыл мазмұнда болғанын, жер байырғы тұрғындар еркінен тыс қалынғанын, қоныстандыру мекемелерінің жергілікті орындарымен санаспай тәуелсіз әрекет еткендігін сайып келгенде, мұның бәрі ұлт аймақтардағы тұрғындардың наразылықтарын туғызғандығын келтіре отырып бірдемелеп. Енді шындығына келгенде Латистің бұл пікіріне келісу өте қиын. Неге? Өйткені кеңес үкіметінде біз қазір әрі қарата да айтамыз, жүргізген жер мәселесіне қатысты саясаты, аграрлық саясатында да сол патшалық ресей кезінде әрекеттер көрінді. Келесі мақаласында
Kurslandırma sayısının odaklık mağazıyla tağı bir toktalı ötüp, osu şaranın yüzeyi asırıdağın bir katlar mündetkerde görsetti. Olar, jalp odaklıktan kajetçilik peçiyesiyle yer korun yuvarıdan belgülüyor. Bire angülasyon, yuvarıdan belgülüyor. A bu degen ne? Bu degen, yerge katısı meselede ol, ıstıklı respublikalarının kelisu, kelisu, jürgizu meselesin əri kısırıp koyadı. Konstantin Tümüsü'nün karzılandırı meselesi kelimsektörünün kelimsektörünün ormanasının 10 yıllık perspektive alıp dostbarın jasaqtau meselesini köp aytar. Latis 1-ci jarıdayda kor joğardan brondalıp koyulmasa ұлттық автономиялық республикалар артық жер жоқ екендігін бар болғаның өзінде өз тұрғындарын орналастырып алмайынша берілмейтіндігін алға тартып бағатындықтарын көрсетеді. Шынымен де солай еді. Мысалы Қазақстан жағдайында кеңес үкіметі орнағаннан кейін сол кезеңдерде заң шығады. Бірінші кезекте байырғы тұрғындарға яғни қазақтарға көшпелі жаппай көшпелі өмір сүріп өсірген қазақтарды жермен қамтамасыз ету. Ал осы шыққан жарлық, заң жарлықтар орындалмайды. Патша үкіметі кезіндегідей жерді сол бұрынғы қалыптағы пайдалану үлгісінде қалуын олар соны құптайды. Яғни бұл деген не? Бұл деген жерге орналастыруда ұлттық мүдде емес таптық мүдде болу керек деп айтады. Ал таптық мүдденің ішінде мысалға оның ішінде қазақ шаруалары, орыс шаруалары, келімсектер барлығы кіріп кеткен еді. Сондықтан да Қазақстаннан ол артық жер іздеу тіпті керек те емес еді. Өзі айтып отырғандай ол республика басшылары шынымен де ол артық жер жоқ екендігін айтады. Бар болғанның өзінде де жерге орналаспай жатқан қазақтарды орналастырғаннан кейін ғана қалған жерді ұсынуға болатындығын айтатындығын олар біліп отыр. Ал одақ көлемінде 10 жыл ішінде 5 миллион келімсек орналастыру мәселесінде осы жұмыстың келесі жылдан ақ басталып кетуін қамтамасыз ету үшін қазірден бастап жер қорын анықтау керектігін ескертеді. Ол үшін жаппай жерге орналастыру жүргізіліп жатқан аудандарда бір мезгілде артық жер қарастырып оған қоныстандыру керек жөнінде айтады. Оның ойынша мысалы Қазақстанда қазақтарды жерге орналастыру аяқталып одан артылған жерлерге қоныстандыру кейінші өйткені жайылымдық жерлер түгел соларға қазақтарға кетеді ал егін салуға қойылар қолайлы алқап шабындық ретінде қосымша берілер еді. Бұл пікірде алдындағы айтқан пікірдің жалғасы есебінде яғни қоныстандыру шараларын тез арада бастау керектігін айтады. Оны ешқандай қарап я келісу жүргізіп я талқылаудың ешқандай керектігін ол қоймайды. Мысалы Қазақстан бойынша айтатын болатын болса ол жерден артық жер іздеп табу да мүмкін емес. Өйткені егер де біз бірінші қазақтарды орналастырып алыңдар дейтін болсақ онда жақсы жерлердің барлығы мал шаруашылығына байланысты сол қазақтарға бөлініп береді. Тағы да құнарлы жерлер оларға шабындық шабатын мысалға азық дайындайтын алқаптар есебінде тағы оларға беріледі дейді. Сондықтан егін салуға егін салу арқылы қоныстандыру саясатын жүргізуге қажетті жерлер қалмай қалады деген пікір келтіреді екен. Келесі бір автор Кенарский революциядан кейінгі кезде республикаға келімсектер жіберу мәселесіне байланысты өз пікірін республикадағы артық жерді басқа республикалардың тұрғындары қоныстану арқылы пайдаланса ол агрессиялық емес ол керісінше шаруашылықты көтеру бағыты болып саналады деп келтіреді. Енді бұл арада қандай пікір? Егер де өз жерін өздер пайдалана алмай отырған сол кезеңде қазақтар үшін әрине ол ешқандай прогрессті мәселе болып табылмас. Серафимов
вопросу о землеустройстве в автономных республиках и областях РСФСР деген мақаласында көптеген республикалар, оның ішінде Қазақстан жерге орналастыру шарасының мәнін, оның бағыты мен сипатына қарап, жер қатынастарында қайшылықты жоятын техникалық жұмыстар ретінде түсінікті көрсете келіп, кеңестік жерге орналастырудың мақсаты шаруашылықтардың пайда түсіруін көтеру екендігін ескертеді. Кейбір мысалға билік орындарының адамдары бұл арада Қазақстанда деп айтайық, Қазақстандағы жерді пайдалану деген салу мәселесін көтеру ол белгілі дәрежеде одаққа пайда келетін қарымы болатын бір шара ретінде қарастырады. Ал сол республикада өмір сүріп отырған байырғы тұрғындардың жермен қаншалықты қамтамасыз етілді ма етілмеді ма, оған ол назар аударылмайды. Міне осы пікірдің өзінен біз орталықтың жер саясатына байланысты ұстанымын байқаймыз. Автор одан әрі мемлекет жер қатынастарын шешуде төтенше бағыттар ұстануы мүмкіндігін, мемлекеттік жоспарлау, жерді жоспарлау комитеттері, жер ісі жөніндегі федерал комитет ұлттық республикаларда жер орналастыру ісінің барлық таяу жылдардағы белгіленген жоспарларын ыңғайлайтын штабы болу керек деп түйінді. Бұдан нені көреміз? Бұдан республикаларда, автономиялық республикаларда, Қазақстанда жерге қатысты бүкіл іс-әрекет бір іс-әрекет орталықтың құзырында болу керек дейді. Сонда жер мәселесін сол ұлттық автономия емес, бұл мәселені орталық шешу керек деген мысалға пікір білдіріп отыр. Келесі бір автор Джим Кружинки өзінің движение на восток деген еңбегінде жалпы жер су реформасының жүрісі, жер орналастыру шараларына қоныстыру мәселесі қарастырады. Еңбекте енді осы реформалардың жүргізілу бағытындағы қайшылықтар көрсетіледі. Сондықтан да осы жер орналастыру мәселесінде жер кесу жөніндегі шаралар уақытша жерге түпкілікті орналастыруға шейін мазмұнда көрсетілді деп жазылады мақаласында. Бұл осы мақаласында автор цифрлық мәліметтер келтіру және талдау арқылы бойжата отырған аудандарда егіншілік жағынан отарлауға бос жер жоқтығын айтты. Және жалпы Қазақстан бойынша шығатын бос жерлер жаңа келімсектер орналастыратындай егіншілікке келмейтін жөнінде ескертті. Міне бұдан не көреміз? Бұдан біз билік орындарының адамдары, партиялық қызметкерлері адамдарында пікірлерінде мысалға мәселеге объективті көзқараста болу бағытын көреміз. Олар қаншалықты одақ мүддесіне қазақ жерін пайдалану жөнінде ұстанымы болса да, бірақ айтып келгенде ол жерлердің белгілі дәрежеде одақтың мүддесіне қызметке тартылу жөнінде ешқандай артық жер жоқтығын айта кетемін. Міне сайып келгенде 20-шы ғасырдың 20-30 жылдарында қазақ шаруашылығын даму бағытын анықтау, қазақ жер ресурстарын пайдалану бағытында қоныстандыру шарасын жүргізуге байланысты артық жер анықтау, жер нормасын белгілеу мәселелерінде мамандар мен билік орындарының қызметкерлері, партия ұйымдарының қызметкерлерінің осындай пікірлері болған екен. Алып келгенде орталықтың ұстанған бағыты қазақ жерін тағы да патшалық Ресей кезіндегідей отарлау ниетінде болғандығын және сол бағытта әрекеттер жасағанды көреміз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Көп көп тыңдағандарыңызға рахмет.